Бүгін мәжіліс депутаттары әуе кемелерінің бортында жасалатын қылмыстар туралы конвенцияны және оны өзгертетін хаттаманы ратификациялады. Бұл құжат бортта тәртіп бұзған азаматты кез келген әуежайда ұшақтан шығарып алуға құқық береді. Сосын ұшқыштардың құзыры кеңейеді. Айталық, ұшақ командирлері мен экипаж мүшелері заң бұзған жолаушыларға қатысты алдын алу шараларын қолдана алады. Тіпті ескертуді елемей елірген бұзықтардың қолын креслосындағы қауіпсіздік белдігімен не арнайы пластик кісенмен байлауға құқылы болады. Хаттамаға сәйкес әуе кемесінің командиріне тәртіп бұзушыға шектеу қою үшін экипаж мүшелерінен көмек талап ету құқығы берілген. Бірақ та борттағы қауіпсіздік қызметкерлеріне мұндай көмекті талап ету құқығы берілмеген. Тек өтін алады. Осыған байланысты менің сұрауым, әуе кемесінің командиріне қауіпсіздік қызметкерлерінен көмекті талап ету құқығы неліктен берілмеген? В тех странах, где на борту воздушного судна находится сотрудник службы. Бірқатар мемлекеттерде борттағы қауіпсіздік қызметінің құзыры әуе кемесі командирінің міндетінен артық. Сондықтан олар экипаж мүшелеріне де бұйрық беруге құқылы. Бірақ біздің елдегі ұшақтарда әуе маршалдары қарастырылмаған. Сондықтан бұл норма Қазақстан үшін аса өзекті емес.